Бір апта тұрақты өсім көрсеткен тенге қайта әлсірей бастады. Қор биржасындағы сауда нәтижесінде ақш ақшасы 2 тенгеге қымбаттап 419-ға жетті. Еуро 508, рубль 5 тенге 60 тиынға бағаланды. Тенгенің құбылуына мұнай бағасының қайта түсуі себеп. Әлемдік сарапшылар қара алтын сұранысына қатысты теріс болжам жасаған еді. Бұл мұнайдың арзандауын алып келді. Қаржы нарығындағы тұрақсыздық та ұлттық валютаның нығаюына кедергі. Әрі тенге мен рубльдің балансы барын айтқан ұлттық банк өкілі Ресейдегі геосаяси жағдай төл ақшамызға кері әсер етуі мүмкін дейді.